салтанатты лента қиырасын бастауға рұқсат етіңіздер. Енді пластикалық отаға мұқтаж жандар операцияның бұлтырын Шымкентте де жасата алады. Себебі үшінші мегаполисте пластикалық ота жасайтын клиника ашылды. Айта кетейік, қаламызда бұған дейін бұл бағытта заманауи техникамен жабдықталған клиника болмаған. Ал орталықтың ашылуына арнайы қатысқан денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрлыбек Асылбеков, жеке инвесторлардың қолдауымен ашылған мекеме тұрғындардың медициналық көмекті уақытылы алуына өз септігін тигізетінін айтады. Халық алысқа бармай, керек болса, мына автобус отырмай, автокөлік отырмай, ол жерден қол жетімді болса, бұл өте керек. Ал енді оның ар жағындағы мәселе, жерде сапалы қызмет жасалу керек. 25-ші жылға шейін біз өз инфрақұрылымның арғарай дамуын ескеріп отырмыз. Мысалы, соған байланысты ескеріп, 25 жылға шейін бізде 6 осында емхана ашылса деп отырмыз. Ол бірақ не үшін біз соны айтудында қол жетімділік. Бізде кейбір жерлерде емханалар өте жиі орналасқан, ал енді қаланың шет жағында осы жетімділік. Ал енді айтудың ғой, бұл емхана осы өңірдегі, осы көшедегі халыққа өте бір көмек тиеді ғой. Негізінен Занур клиникасы 2 жылдан бері стационарлық бағытта жұмыс істеп келеді. Ал биылдан бастап пластикалық, урологиялық, гинекологиялық операциялар жасауды қолға алды. Ол үшін Америка, Германия сынды елдерден озық үлгідегі медициналық құралдар сатып алынып, хирургиялық блок жасақталған. Сондай-ақ ота жасау үшін шетелден білікті 6 маман шақырылған. Сонымен қатар мұнда әлемдік үздік орталықтардан білім алып келген тағы да 6 отандық дәрігер қызмет етеді. Біздің Занур клиника көп салалы медициналық орталық, қаладағы жаңағы пластикалық хирургиядан бірінші болып ашылып атқан клиника. Біздің клиника 30 мың адамды қамтамасыз етуге дайын. Клиниканың көлемі, өлшемі бізде 3,5 квадрат метрге дейін жетеді. Сол себепті біз жаңадегі әлеуметтік, өзіміздің жаңағы нелеріміздегі медцентрдің жан жағындағы елді мекендерін бәрін қамтамасыз етуге дайынбыз. 24 сағат жұмыс істейтін клиникаға қазіргі таңда 15 мың тұрғын тіркелген. Занур клиникасының күндізгі стационарында күніне 20 науқасты қабылдау көзделіп отыр. Сонымен қатар орталықтың екінші филиалында тұрғындарға портал негізінде тегін емдеу шараларын жүргізу жоспарда бар. Әселі Мәлік, Жабырайыл Қасымов, Александр Крапивкин, Нұтырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.